Сиырдың ең көп тараған етті тұқымды түрі қазақы ақбас сиырлар. Аптап ыстық пен аязға төзімділігімен, майды тез жинаумен ерекшеленетін ол сиырлар жеріміздегі ең құнды малдың бірі болып саналады. Өкінішке орай қазақы ақбас сиырдың саны жыл сайын сиреп барады. 1950 жылы 388 мың бас болса, 1970 жылдардың ортасында асыл тұқымды малдың саны 1 миллион 300 мыңға жеткен. Қазір солардың тек 270 мыңы ғана қалған. Егер 1 миллион ақбас сиыр сақталса, онда ет экспортының әлеуеті әлдеқашан артар еді. Осы орайда мәжіліс депутаттары Қазақтың ақбас сиыры біздің брендімізге айналуы тиіс деді. Батыс өңірімізде толығымен дамытуға болады. Солтүстігімізде толығымен, оңтүстігімізде былайша айтқанда Қазақстанның географиялық бүкіл түкпірінде бұл малды дамытуға болады. Оған жағдай да бар, жайылым да бар. Оған жаңағы асыл тұқымды заводтарымызда ашу керек. Асыл тұқымды шаруашылықтарымызда да көбейтуіміз керек.